Сәлеметсіңдер ме, балалар? Біз бүгін жеміс атауларымен танысатын боламыз. Ендеше бастайық. Алма, алма. Алмұрт, алмұрт. Анар, анар. Өрік, өрік. Қара өрік, қара өрік. Жүзім, жүзім. Қайталаймыз: алма, алмұрт, анар, өрік, қара өрік, жүзім. Тамаша, жарайсыңдар! Сау болыңдар!